Қазақстанда өткен жылы 44 мәдениет нысаны салынып, 250-ден астам ғимарат жөнделді. Сонымен қатар 64 мыңға жуық сала қызметкерлерінің жалақысы 55%-ға өсті. Бұл туралы мәдениет және ақпарат министрлігінің кеңейтілген алқа отырысында ведомство басшысы айтты. Айда Балаева сондай-ақ Қазақфильм киностудиясы мемлекеттік қолдау алатынын айтты. Оның айтуынша, министрлік кинематография туралы заңға өзгерістер енгізуді жоспарлап отыр. Министр Қазақфильмнің халықаралық киноиндустриядағы бұрынғы даңқы мен мәртебесін қайтаруға мүдделі екенін атап өтті. Ол қазір ведомствоның алдында жауапты міндет тұрғанын атап өтті. Мемлекет басшысының тапсырмаларын тиісті деңгейде орындау. Белоруссиялық фармацевтикалық кәсіпорында Альцгеймер және Паркинсон ауруларын емдеуге, сондай-ақ тромбозға көмектесетін шетелдік препараттардың алғашқы аналогтары жасалды. Беларусь президенті Александр Лукашенко импорттық жеткізілімдерді алмастыруды тапсырды. Мемлекет басшысының тапсырмасы орындалды. Өндіріс әлемдік компаниялармен тығыз ынтымақтастықта жүргізілуде. Шетелдік әріптестердің тәжірибесінің арқасында дәрі-дәрмектер ғана емес, сонымен қатар диеталық қоспалар да конвейерден шығады. Мысалы, куркумин негізіндегі кешенінді өндірушілермен бірлесіп жасалған. Жаңа өнім аналогтарға қарағанда 3 есе тиімді сіңеді. Ол тек ішкі нарыққа ғана арналмаған, оның бойынша дәріханаларда пайда болуы жоспарлануда. Импорттық дәрі-дәрмектерді елдегі белоруссиялықтармен алмастыру 10 жылдан астам уақыт бұрын белсенді түрде басталды. Бұл фармацевтикалық компания дәл сол кезде пайда болды. Мұндағы ең тиімді өнімдердің бірі коронавирустық пандемия кезінде республика тұрғындарына көмектескен препарат. Қазір кәсіпорында 30-дан астам жаңа препараттар өндірілуде. Мысалы, жүрек қан тамырлары жүйесі мен асқазан ішек жолдары үшін. Ал Беларусь дәріханаларында отандық ауырсынуды басатын дәрілер мен артритке қарсы дәрі-дәрмектер пайда болды. Гавана маңында кейде жарық 4 сағатқа, кейде 6 сағатқа өшеді. Жылдың осы мезгілі үшін бұл ерекше, өйткені ауа райы салқын, яғни электр энергиясына деген сұраныс онша көп емес. Билік әдеттен тыс ұзақ үзілістердің себебі отын тапшылығы екенін айтады. Алайда, деректер көрсеткендей, ел қалыпты электрмен қамтамасыз ету үшін жеткілікті отын алады. Жалпы аралға күніне шамамен 125 мың баррель мұнай қажет. Куба ішкі ұңғымалардан күніне шамамен 40.00 баррель өндіреді. Сонымен қатар, Венесуэладан күніне шамамен 57.00 баррель алады. Сондай-ақ, 23 мың баррель Мексикадан және шамамен 7-10 мың басқа жеткізушілерден келеді. Сарапшылардың айтуынша, мәселе жеткізілімде емес. Куба билігі қазірдің өзінде шығуды ұсынды. Олар қазір қазынадан субсидияланған жанармай бағасын 5 есе арттырғысы келеді. Париждің апелляциялық соты Францияның бұрынғы президенті Николя Саркозидің 2012 жылғы сайлау науқанын заңсыз қаржыландырған үшін кінәлі екенін растады. Алайда бұрынғы мемлекет басшысына жаза жеңілдетілді. Саркози 2007 жылдан 2012 жылға дейін президент болды. Мерзімнің соңында ол үгіт-насихат жұмыстарын жүргізді. Онымен Байгмелженпро агенттігі Бигмалион ынтымақтастық жасады. Прокурорлар бұл Саркози штабына артық шығындарды жасыруға көмектесті деп мәлімдейді. Францияда сайлау науқанына 22,5 миллион еуродан аспайтын қаражат жұмсауға болады. Саркози 43 миллион жұмсады. Байгмелген агенттігі сайлау алды штабқа қызметтерге жалған шоттар қойды. Саркози кінәні мойындамады. Ол заңдардың бұзылғанын растайтын құжаттарға қол қоймағанын мәлімдеді. Экс-президентпен бірге іс бойынша тағы 13 адам өтті. Барлығы 2-3 жылға бас бостандығынан айырылды. Бұл мерзімдердің бір бөлігі шартты түрде бас бостандығынан айыру. Нақты жаза үйде электронды түрде өтеуге рұқсат етілуі мүмкін. Келесі жылы Саркози тағы да сотқа тартылуы керек. Экс-президентті 2007 жылғы сайлау науқанын Ливия қаржыландырды деп айыптайды.